Осыған байланысты өңірде азаматтық штаб құрылды. Бұл туралы баспасөз жиынында белгілі болды. Ең бастыларының біреуі барлығы маңызды дегенмен, ең бастыларының біреуі мен айтарым жер және оның қойнауы, сулар, өсімдік және жануарлар әлемі басқа да табиғи қоры халықтың меншігі болып табылады деп таңба басқандай жазылып тұр. Бұл ең басты бір осы біздің атазанға енгізілген өзгерістердің бірі деп ойлаймын. Бүгінде облыстық штабта 38 адам еңбек етеді. Әр ауданда орталықтар ашылды. Сондай-ақ бір ай уақыт ішінде түсіндіру жұмыстары жүргізіледі. Себебі референдумға қатысу елдің ісі. Референдумның түпкі негізгі мақсаты ол сенім мен адалдық болатын саяси мәдениет қалыптастыруды көздейді деп мысалы сіздерге айтамын. Тағы да бір айтарым. Бұл ел болашағына деген халықтың күмәні болмауын қамтамасыз етудің қадамы деп айтуға болады. Өйткені біз өз болашағымызға күмән келтірсек, өз болашағымызға сенбейтін болсақ, біз қандай азамат боламыз? Біз қандай ел боламыз? Міне, осының жауабы барлығы осы референдум арқылы беріледі. Қазіргі қоғам өзгерісті қажет етіп тұр. Осы орайда облыстық штабқа келіп, ұсыныс пікір білдірем деген азаматтар үшін орталық мүшелері көмек беруге даяр. Әрбір азаматтың пікірі тыс қалмайды дейді. Келелі іс елдің жарқын болашағын бағдарлайтын тарихи оқиға.